атыраулық спортшылар азия чемпионатынан жүлдегер атанды облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының баспасөз қызметінен мәлімет, мәліметінше атыраулық дзюдошы есимгүл кюлова жасөспірімдер арасындағы азия чемпионатанса дана әбдірова күміс жүлдеге ие болды тайланд елінің астанасы бангкок қаласында 20-21 жүлдеде өткен додада да 16 елден 174 спортшы бақ бұл чемпионатта ел намысын қорғаған есимгүл кюлова 63 келі салмақта бақ іріктеу кезеңінде тайландтық спортшы мантира кектен басым түсті жартылай финалда үндістандық палуанды ұтса ал ақтық сында қырғызстан өкілі ажар исаеваны қапы қалдырды бұл исимгүл кюлованың биылғы үшінші жеңісі бұған дейін ол азия және еуропа көбігінің иегері атанған болатын тағы бір дзюдошы дана әбдірова азия чемпионатында елу жеті келі салмақта өнер көрсетіп тек ақтық сында үндістан республикасының өкілі линтой чанабаманан ұтылып қалды сөйтіп азия чемпионатында өз салмағындағы 13 спортшының арасынан екінші орынға ие болып күміс жүлдегер атанды